неліктен Ақыштан келген армян ұлтының өкілі Ереван орталығында ашық аспан астындағы мұражай ашу шешімін қабылдады. Здесь и снаружи, и внутри каскада. Мұнда каскад ішінен және сыртынан Фернандо Батеро, Гарри Фланаган, Жауме Пленса тәрізді әлемдік авторлардың мүсіндерін көруге болады. Нағыз армян лавашын дайындаудың құпиясы неде? Және оның ішін немен толтыруға болады? Мен ұлттық нанымызды 20 жылдан астам уақыт бойы пісіріп келемін. Ебін тапса оны үйрену қиын емес. Арменияның бірегей ғибадат ханаларына неше жыл толды? Небольшое отверстие ертик, с которого и начи... Гегард құрылысы кішігірім ертік саңлауынан бастау алған. Еделгі монастыр кешені толықтай базальт жартасынан ойылып жасалған. Екі елдің филологтары не себепті бір антология жазып жатыр. Многовековые, культурные, экономические, языковые контакты. Армяндар мен қазақтар, Армения мен Дешті Қыпшақ арасындағы көп ғасырлық, мәдени, экономикалық және тілдік байланыстарға қатысты көптеген зерттеулер жүргізіп жатыр. Әлемдегі ерекше ескі заттар сататын базар жайында. Сонымен бірге эксклюзивті армян кәдесиларын қайдан сатып алуға болады? Виза-фри бағдарламасының бүгінгі шығарылымынан бұл ел туралы бұрын соңды білмеген мәліметтерге қанық боласыздар. Таң қалуға дайын болыңыз. Армения ең көне елдердің бірі. Бұл мемлекеттің атауы ежелгі тарихшылар мен географтардың еңбектерінде аталған. Ал оның бас қаласы Ереван Римнің өзінен де үлкен. Армения астанасының нақты құрылған уақыты біздің дәуірімізге дейінгі 782 жыл. Эребуни қамалы аумағынан бұған дәлел болатын тас бетіндегі сына жазуы табылды. Ол заманауи Ереванның төлқұжаты іспеттес. Ереванды қызғылт қала деп атайды. Мұндағы сәулет нысандарының көпшілігінің 40-тан астам түсі бар. Десе де сұрғылт қызғылт түсті жиі кездесетін туф атты тау тасынан жасалған. Сол себепті күн батқанда қала мен аспан бірыңғай шабдал түске енеді. Сонымен бірге Ереванда көптеген ескерткіш бар. Олардың барлығы Арменияның басты белгісі Арарат тауына қарап тұр. Мать Армениясы. Ана Армения елдегі ең биік ескерткіш. Мүсіннің тұғырымен бірге алғандағы биіктігі 54 метр. Ол 1967 жылы Ұлы Отан соғысындағы жеңіске арнап салынған. Ана Армения ол соғысушы емес, қорғаушы. Қалқаны оның аяқтарының астында. Ал қылыш қынабына салынған. Ол шабуылдамайды, керісінше халқын қорғайды. Арменияның стратегиялық орналасуы түрлі жаулап алушылардың аренасына арналған елдің көп жылдарға деген тағдырын анықтап берді. Бұл жерлер үшін парсылар, римдіктер, арабтар, Византия мен Осман империясының жауынгерлері күресті. Армен халқының кейінгірек тарихының да трагедиялық беттері аз болған жоқ. 20-шы ғасырдың ең ауыр оқиғалары қуғын сүргін, Спитактағы жойқын зілзала мен Таулы Қарабақ жанжалы. Армения меймандарын жылы жүзбен қарсы алатын бейбіт ел. Жаңа уақыт оның бейнесін өзгерткен. Енді Ереван көшелерден мүлдем өзге экспозицияларды көруге болады. Бұл Арменияның басты көрнекті орындарының бірі каскад. Ол Ереванның нақ жүрегінде тұрған бірегей сәулет монументалды кешені. Композиция жүйелі түрде реттелген және көркемдікпен безендірілген сатылар, мүсіндер, су бұрқақтар мен гүлзарлардан жасалған. Каскад начали строить 70-е годы. Каскад кеңес уақытында, сонау 70-ші жылдары салына бастады. Дегенмен бір қатар себептерге орай құрылысы мұнда Ақштан Джерард Гафисчан атты кәсіпкер келгенде 2000-ші жылдары аяқталды. Ол каскадты салып бітіріп, қалаға көп деген мүсін сыйлады. Каскадтың ішінен, сыртынан Фернандо Батеро, Гарри Фланаган және Жауме Пленс сынды әлемдік авторлардың жұмыстарын көруге болады. Өзге елдерде мұражайға кіріп, өнерге қанық болу үшін билет сатып алу керек. Ал біздің мұражай ашық аспан астында орналасқан.
Гафис жанатындағы қазіргі заман өнер орталығы. Каскадқа кіру тегін, жылына бұл орынға 1 миллионнан астам адам келеді. Әлемнің түкпір-түкпірінен қызықта ерекше фигуралар қойылған. Бұл жерден автокөліктің доңғалақтысынан жасалған қақарынан мінген арыстанды. Әріптерден өрілген адамның тұлғасы. Қола каратес қояндарды көруге болады. Ал мұндағы ең оғаш мүсіндердің бірі шылым шегіп отырған әйелдің бейнесі. Қоладан жасалған мүсін бастапқыда Копенгаген көшелерінің бірінде тұрған еді. Кейін Ереванға келінді. Көп уақыт бойы оны алып тастауға талпыныстар болды. Дегенмен мүсінді туристер үшін қалдырды. Қызығы, бұл мұражайды өмір бойы Америкада тұрған этникалық армян Джерард Гафисчан қалаға сыйға тартты. Осы әрекет арқылы ол туған жеріне деген ыстық ықыласы мен құрметін білдірді. Это пример того, какую активную роль в жизни Армении играет диаспора. Диаспора – это те армяне, которые... Бұл Армения өмірінде диаспораның қандай рөл атқаратынын көрсетеді. Диаспора бұл Армения сыртында өмір сүрсе де, ата-бабасын ұмытпай қазіргі Арменияның дамуына, оның мәдениетімен білім беру саласына зор үлес қосып жүрген армяндар. Мұндай мысалдар өте көп. Мысалы, еліміздің оңтүстігіндегі ең ұзын аспалы жол Татевте орналасқан. Ол да армян ұлтынан шыққан ресейлік кәсіпкер Робен Варданянның ақшасына салынған. Белгілі UWC мектебі де Робен Варданянның демеуімен ашылды. Осындай мысалдар арқылы Армениядан жырақта жүріп жатқан армян ұлты өкілдерінің туған жердің дамуына өз үлестерін қосып жатқанын көруге болады. Ресми деректерге сай, Арменияның өзінде 3 миллионнан астам адам, ал шетелде осы ұлттың бұдан да көп өкілі. Шамамен 11 миллиондай армян тұрып жатыр. Тағдырдың айдауымен әлемге тарыдай шашылған армяндар. Арменияға алғаш болып саяхаттаған туристер екен. Ал олардан кейін бұл елге шетелдіктер барды. Қазақстандықтар болса, бұл туристік бағытты енді ашып жатыр. Арменияны не столько рассматривают наши туристы, пока еще. Почему? Потому что... Армения бұрын кеңес одағы құрамында болғандықтан біздің туристер бұл ел туралы бәрін білеміз деп ойлайтын сияқты. Оның үстіне бізде армян ұлтының көптеген өкілі тұрып жатыр. Да? Но на самом деле там есть что посмотреть. Там есть такие вкусные вещи. Дегенмен бұл елде көретін нәрсе көп. Гастрономиялық турларға міндетті түрде бару керек. Сонымен бірге осы елдің мәдениетінен сыр шертетін көруге тұрарлық нысандар жеткілікті. В старину, вглубь. Армения христиандықты мемлекеттік дін ретінде бірінші болып қабылдаған ел. Бұл жерде көненің 4000-нан астам сәулет ескерткіші сақталған. Олардың қатарында ғибадат ханалар мен монастырлар, қамалдар мен таудағы сарайлар бар. Сонымен бірге күн құдайы Митраға табынатын ежелгі қасиетті орынды көруге болады. Гарни – единственный сохранившийся... Гарни – Армения аумағымен күллі посткенгістік елдер аумағында сақталған бірден-бір путқа табыну ғибадатханасы. Ол бірінші ғасырда салыны бұл жерге христиан дінінің келуімен қиратылмаған. Алайда 17-ші ғасырда қуатты жер сілкінісі болғанда бұл қамал қираған үйіндігі айналды. Тек кеңес жылдар ол қалпына келтіріліп мұражайға айналды. Бүгінде Гарни ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енетін бірегей тарихи орын. Ғибадат хананың қасбетінен үш бұрышты маңдайшасы бар шатырмен безендірілген ионикалық бағаналарды көруге болады. Әрбір бағана 24 сағаттық белдеуде уақыт көрсеткіші іспеттес. Зілзаладан кейін ғибадат хананың сынықтары бүкіл жерге шашыраған. Оларды жергілікті тұрғындар жинап алды. 20-шы ғасырдың басында ғимаратты қайта қалпына келтіру жобасы салынды. Бұл ретте бүтін қалған тастар мен жаңа тастар қолданылғандықтан қамалдың қабырғалары әртүрлі. Гарниден жарты сағаттық жерде тағы бір көрнекті Гегард монастыры орналасқан. Онда монахтар тұратын бөлмелер мен үңгірлері бар ғибадатханаларды көруге болады. Бұлардың барлығы әсем табиғат айналасында тік жартастың бөктерінде орналасқан. Келушілерді бұл күмбезді шіркеудің әдемілігі ғана емес, оның қалай салынғаны қызықтырады. Небольшое отверстие Ертик, с которого и начиналось строительство. Гегардтың құрылысы Ертик атты шағын саңлаудан басталған. Ол базальт жартасқа ойылып салынған ежелгі армян монастыр кешені. Дәл осы жоғарда тұрған шағын саңлаудан бастап ойып, оған ерекше армян өрнектерін сала бастайды. Бұл өрнектер осы шеркеу қабырғаларының әрбір сантиметрін безендіріп тұр.
Ғибадат хана ішінде түрлі түсті интерьер немесе бағалы мүлік тұрған жоқ. Бұл қарапайым тыныш жер. Тек оның тас қабырғалары көп жылдық тарихқа тұнып тұр. Әр тасы өнер туындысы тәрізді. Өткеннің тас кесуші шеберлері қарапайым ғана аспаптардың көмегімен хачкарларды немесе Армениядан өзге еш жерде кездеспейтін әдемі өрнектері бар крест тастарды қалай ғана жасаған деп таңғаласыз. Армения ғибадат ханалар ғана емес, сонымен бірге таулары көбел. Ең танымал тау шаңғы курорты Цахкадзор. Ол Тегенис тауының баурайындағы қар басқан алқапта орналасқан. Бұл жерге әлемнің шаңғышылары мен сноубордшылары жиналады. Этот курорт может конкурировать со многими европейскими курортами. Бұл курорт Европаның көптеген курорттармен бәсекелесе алады. Сырғанау аймағы 1600 метрден басталып, 2800 метрге дейін жетеді. Бізде 5 көтергіш, аспалы жол бар, қара, қызыл және көк трассалар да бар. Біздің курортта кәсіби спортшылармен бірге жаңадан кіріскен әуесқой спортшылар да жаттығалады. Бұған үйрететін тренерлеріміз де бар. У нас есть обучающие бугеля. И, конечно же, тренера, которые всему этому научат и покажут. Армениядағы туризм дамып келеді. Жыл сайын жарқын эмоциялар алу үшін келіп жатқан меймандардың саны артып жатыр. Ал соңғы кездері Қазақстаннан да Арменияға баруға ниет білдіретіндер бар. Алло, добрый день. Откуда звоните? О, Астана, приятно. Чем могу помочь? Арменияның туристік компаниялары қызмет көрсетулердің толық пакетін ұсынады. Олар жеке және топтық экскурсиялық турлар, қонақ үйлерді брондау, трансфер, басты клиенттері ресейліктер. Дегенмен туроператорлар қазір ТМД-ның өзге елдерімен де байланыс орнатып жатыр. В основном, это, если мы как принимающая страна, могу сказать, что это страны СНГ, например, как Беларусь. Қабылдаушы ел ретінде Беларусь, Қазақстан, Ресей, сонымен бірге Германия, Франция, Қытай тәрізді Еуропа мен Азия елдерімен байланыс орнатып жатырмыз. Соңғы кездері туристердің саны артып келеді. Қазақстаннан да меймандар келді. Сіздердің елдеріңізден туристер көп келсе игі болар еді. Армения табиғаты және сәулет ескерткіштерімен, мәдениетімен бай ел. Және де ол кез келген жастағы туристерді қызықтыра алады. Туристов любого возраста. Оның үстіне Қазақстанның туристік компаниялары тек Астана Ереван бағытында жұмыс істеп қана қоймай, сонымен бірге кері бағытта да қатынауды көздеп армяндардың да біздің елге келуін қалай. Қазір елдеріміз арасында кеден шекаралары ашты. Оның үстіне қазақ жері де көпшілік біле бермейтін көрнекті орындарға бай. Возможности нашего Казахстана необычайны. То есть здесь есть и западный Казахстан, здесь есть и восточный Казахстан. Қазақстанның мүмкіндіктері шексіз, ерекше. Мұнда батыс және шығыс Қазақстан өзінің керемет көріністеріне бай Алматы бар. Бұған солтүстік Қазақстанды қосыңыз. Көрсетуге тұрарлық жерлер жеткілікті. Менің арманым туристерді Қазақстанға апару. Біз осы жоба бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Работаем над этим проектом. Мы работаем над этим направлением. Әзірге Армениядан Қазақстанға тек еңбек мигранттары, ғалымдары келеді. Олар біздің профессорларымызбен бірге орта ғылыми жұмыстар жасады. Дәлірек айтсақ, армян тілінде қазақ әдебиетінің антологиясын жазып, қыпшақ жазуының бай мұрасын зерттеп жүр. Сейчас идет спор среди казахских лингвистов. Некоторые считают, что в основе современного литературного казахского языка лежит творчество великого Абая Кунанбаева. Қазір қазақ лингвистер арасында пікірталас жүріп жатыр. Кейбіреулері қазіргі заманға әдеби қазақ тілі тарихының негізінде ұлы Абай Құнанбаевтың шығармашылығы жатыр деп есептейді. Ал енді біреулері бұл тіл қазақ хандығы тұсындағы ақын жыраулар кезінде қалыптаса бастады. Және де қазақтың заманауи әдеби тілі ұлы Абайдың шығармашылығы негізінде қалыптасты деп санайды. Дегенмен әрине қазақ қыпшақ тілінің қалыптасқанына ғасырлар болды. Конечно же, как казахскому кипчакскому языку намного и намного больше веков. Армян асханасы да дәмі және түрлілігі жағынан ерекше. Біздіңше нөмір бірінші тағам бұл пергамент тәрізді жұқанан лаваш. Оны айлар бойы сақтаған кезде өзінің дәмдік қасиетін жоғалтпайды. Лаваштың қалай дайындалатынын өз көзімізбен көру үшін біз наубайшылардың ауылына жол тарттық.
Итак, друзья, сейчас я не журналист, а хацтук. Это человек, который печет хлеб. И Люсине сейчас нам поможет и расскажет, как с помощью такой скалки раскатывать лаваш. Сонымен, достар, мен қазір журналист емеспін, нан пісіруші хацтукпін. Люсине бізге көмектесіп, мынадай оқтаудың көмегімен лавашты жаюға болатынын көрсетеді. Оны дайындау құпиясы қарапайым. Қамыр дайындау үшін тек үш ингредиент қажет. Олар су, ұн және тұз. Жұмсақ қамыр осылайша иленеді. Для этого нужно делать несколько виртуозных движений. Сейчас я тоже это попробую. Но не знаю, получится у меня это или нет. У Люсине это отлично получается, потому что она уже больше 20 лет печет лаваш. Она профессиональный хацтук. Қамырды жаю емес қолмен созған қиын. Бұл үшін бірнеше шебер қимыл жасау қажет. Мен де қазір байқап көремін. Дегенмен қолымнан келеме жоқ па ол жағын білмеймін. Люсина үшін бұл қиын емес. Ол 20 жыл бойы лаваш пісіреді. Яғни кәсіби наубайша, хацтук. Осылай жарай ма? Тағы да жаямыз ба? Шамамен мынадай өлшемді қамыр жаю керек. Әрі қарай қолдың ептілігіне байланысты. Вам, друзья, у меня не так, конечно, это хорошо и ловко получается. Я боюсь, что тесто как бы продырявится. Ну вот как-то так. Осылай ма? Дұрыс па? Қаншалықты ұзақ жасау қажет? Болды ма? Менің бірінші пісірген лавашым жақсы шыққан тәрізді. Получился комом. Жайылған қамырды матадан жасалған қаптың үстіне төсеп, міндетті түрде пышақпен тіліп, су себет. Тек содан кейін ғана лавашты отқа салады. Вот таким вот образом прикрепляется тесто к стенкам. Осылайша қамыр тандыр пештің қабырғаларына жабысып, 2-3 минутта ыстық, иісі мұрын жаратын. Жаңа піскен мынадай армян лавашы дайын болады. Нан пісіруді мен әжемнен үйрендім. Ол кісі бүкіл округте ең дәмді лаваш пісіретін. Қазір бәрі жаңа технологияларға көшіп жатыр. Нан пісіруде солай. Дегенмен мен армян лавашын пісіру бастапқы қалпында қалу керек деп есептеймін. Оның дәмділігінің сыры да осында жатыр. Лавашты ішіне қоспа салып жеген дәмді. Ешкі ірімшігімен таудың көк шөбімен толтырса тіптен жақсы. Осы бір жеңсік астан дәм татып, біз Ереванның тағы бір көрнекті жері. Вернисаж атты кәдесилар базарына бет алды. Бұл өнермен хендмейд бұйымдарын бағалайтындар үшін таптырмас орын. Себебі мұндағы әр зат қолдан жасалды. Целый квартал в центре города, 6 длинных рядов, несколько сотен прилавков. Ерекше тауарлар сатылатын қаладағы тұтас бір орамда ұзын 6 қатар жүздеген сөре бар. Бұл армяндардың қолынан өнері тамған шебер халық екеніне дәлел болады. Бұл жерде тек кәде сыйларды алып қоймай, сонымен бірге нағыз шеберлердің қолынан шыққан түрлі бұйымдарды сатып алуға болады. Мысалы, армян кілемдері, ыдыс аяқ, жүннен, ағаштан, былғардан жасалған бұйымдар мен зергерлік бұйымдар. Сырғалар, алқалар мен күміс, алтын тіптен ағаштан жасалған жүзіктер. Жалпы армяндардың қолында ағаш ермек сазға айналады. Одан армян шеберлері сыйлыққа арналған шахматтан бастап, ваза, сағат, айрықша мүсіншелер мен музыкалық аспаптар жасайды. Ол тек шебер көше музыкант емес, сонымен бірге Арменияның мемлекеттік оркестрлерінің бірінің флейтада ойнаушысы. Жұмыстан бос кезде ол базарда өз қолымен жасаған дудук аспабын сатады. Дудук бұл біздің ұлттық үрмелі аспабымыз, оның қайталанбас үні бар. Онда түрлі әуен ойнауға болады. Дудук түтікшемен қосарлы тиегінен тұрады. Түтіктің ұзындығы 40 сантиметрге дейін жетуі мүмкін. Мұнда аспаптың өлшемі емес, дудуктың қандай материалдан жасалғаны маңызды. Одан қандай үннің шығатыны да осыған байланысты. Армению называют неизведанным раем. Это действительно Арменияны зерттелмеген жұмақ деп атайды. Бұл шынымен де солай. Ол Арарат тауы тәрізді қасиетті әрі айбында. Бұл ел мына көне түрлі тұсты армян аулалары тәрізді есте қалады. Танымал армян коньягы тәрізді бойға тарайды. Сол себепті саяхатшыларға осы тамаша елді аралауға кеңес береміз. Мемлекеттеріміз арасында визасыз тәртіп бар екенін ұмытпаңыздар.